Рания Абдрахманова. Яршалының 5-ші хостаханасы. Олар хаманда ковид госпитали боларак ишлей. Сынгы тапқыр июнде ашылдылар. Йоктан түгел, шәһәрдә коронавирусның 3-ші дулқыны айрыша күшлейді дилер. Госпитальдегі 8 бүлікте бүгін 400-ге яқын кіші ята. Бүгінгі күнде біздің хостаханабыз 380 кішіге ашылған. Біз 26 июнда 3-ші тапқыр ашылдық, 3-ші дулқын деп әйтік. Бүгінгі күнде біздің хастаханада 371 кіші ята. Көбірек табылғаны бар, аурулар бік көп. Сақланып тегерек әттірішамын тегер. Флюре Мансурова яршалыға қызларына Октаныштан келген болам, қунақты шақта хәлін ашырлана. Балалары хостаханаге алып келем, компьютер томографиясы өпкелерінің 44% қойалқын сынғанын көрсетем. Температурам 37-лерден артып кеттенде, температура болды, томағым ауыртты, хәлсізлік болды. Табипларына ауырушы кішілер орасында ешілерінің көбе юы біршейм. Ғайнановылар госпитальді ғайлебілен ята. Бошта әнесі ауыры башлаған, онлары қызды. Бірсіне 48, екіншісіне 25 еш. Нешік электрді біз қамын шек келіп? Мына өзімді аптырым жыл. Шанмаған ем. Шай орал. Но, наверное, бір кімді ашанметір ғандыр. Өзің әлігір деп. Ешілер, олар бит, бик харекет, мәжлислерге юрейлер, көп аралашалар, ішлейлер. Эш урыннарында менә алар ауырый башлыйлар икән, беренче көннәрне алар эш урыннарына йөрийләр. Яршалының 5-ші шәһәр хастаханәсендәге вакытлыча йыгышлы чирләр госпиталендә 2 реанимация. Аларның һәрберсендә менә шушындый 4-шәр палата урнашкан һәм хәлләре аеруча катлаулы пациентлар өчен 30 урын әзерләнгән. Бүгенгә әлеге урыннарның күбесе буш түгел. Эш кеше ИВЛ, яғни үпкелеріні ясалма шлету аппаратында көпшелік кислород ала. Икігіне пациент ғади кислород битлігінде. Процент поражения вараларына көп. 60%-тан башуана и үске өмініп кете. Халлері ауыр инда варным, потому что процент поражения зур болғаш, кішіге хова жетмей, а организмның баш миына ең бірінші уақытына это кислород керек, шуңа көре авар бик ауыр халде. Бірінші дұлқын уақытында ауруларының ұрта шәйеші 50-60 болса, қазір 40 дей табиплар. Сәбәбін прививка ясатмауда көрәлер. Бүгін әлігі реанимацияда вакцина ясатқаннан соң ятушылар біреу де юқ. Полностью өткен прививка, икісіндегі өткендер. Реанимацияға әлекмейлер. Қазір ковидның башқа шерлерге йығынтысы күшейген. Хроник аурулар кискінләші дей табиплар. Ковид өзі де тезірек зыян сала. Екі күн ішінде өпкелерінің ялқынсынуы 15%-тан 50-ге жетірген мүмкін. Ковид шері бік әшекі келді бізге бұл жылына. Потому что раз хорамы яшке кишины, ну и симптомлары да бик узгерді. Харбір кишилерінің бар узлерінің хронические заболеваниялар. Не ішін яршалыда аурушылар шулай ортасын. Койбір кіндерді ресми көрсеткішлер қозандағы аурушылар санына яқынлаша. Эхолық саны бойынша автықалада 2 тапқыр кемрек кіші еші. Олар қорқынышсызлық тәләпләрін өтейме, битлік кейіп ереме. Чистоклар да ошағығын деп, батыр мәрсе бар, бүтінісінде тұрыштым. Кішілер тыңламайлар. Алар асланның маскасыз ерезі. Кіші оңламай, хоман зиыла, ширатта тұра, жақын тұра бірсі-бірсіне. Элементарный дистанция соблюдать ми. Вакциналаштыру вирусны жеңуінің ең нәтижелі юлы дей білгішлер. Бүгін Яршалыда 125 мін кіші прививка ясатқан. Ең актив шыр жей болам. Хазір кініне 500 кіші ясата. В прошлом году я очень тяжело переболела. Былтыр ковид белән бик ауырдым. Госпитальда ятып чыктым. Шуңа үземне һәм якыннарымны саклар өчен прививка ясаттым. Решила привиться. Мин бит олы ауырысым килмей, ә болай ауырсам да жеңел узачак. Татарстанда прививка ясатучылар 1 050 000 кешегә җитте. Бу коллектив иммунитет өчен кирәк булган санның 35% гына әле. Беренче дулкын белән 3-нче дулкында ауыручылар нәрсәләре белән аерыла? Беренчедән кирәк әйтергә, вирус узгарды. Мына күп лилияр мутациялар турында, мына һәр бер яңа дулкын у бәйләнешле яңа мутация белән. Ауруның билгеләре башкамы, организмга тәсиреме? Дельта штамм у агрессивнерәк булды. Вирус көчәйде. Һәм мына беренче, икенче дулкында күбрәк өлкән яшьтәге кешеләр ауыртадыры бар. Хазыр біз күрәбіз орта яштағы кішілер, яшілер де ауырта бар. Хәм ауыр формада ауырта бар. Прививка турында да сұраулар көп. Әйтігіші, вакцина кішінің организмін коронавирустан нешік сақлай? Вакцина ясаған кішілер ауыр әзірек сирегірек ауырта бар. Туысынша вакцина ковидтан сақланмай.
Ләкен әйтергә кирәк, вакцина ясаган кешеләр, алар җиңелрәк чирне кичерәләр, авыр формалар сирәгрәк ишере. Бу атнада Россиядә ковидның 4-нче дулкыны турында сөйли башладылар. Илдә көн саен 800-гә якын кеше коронавирустан үлә. Бу атнада гына Татарстанда ковидтан үлүчеләр саны 8 ау. Гомумән, пандемия башланганнан бирле республикада 712 кеше үлгән. Бу бер зур авыл кадәр дигән сүз. Яршалыдан Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.